Ассалаумағалейкум. Мен дейтін мына айтып кетейін деп жатқан мына гайморит деп айтып жатырмын ғой кешеден бері. Мен почти осыдан 15 жылдай гайморитпен ауырдым ғой. Неше түрлі дәрі де қалған жоқ, антибиотик бәрін қабылдап келатырмын, қабылдап келатырмын. Салқын күз басталғалы жазға дейін мен мысалға каждый айда 3-4 рет гайморитпен ауырамын. Енді мен қазір Аллахтың қалауымен түбегейлі құтылдым гаймориттен. Вообще жоқ қазір гайморит. Мен мынандай Асан продукциясын, табиғи шөп, қолым табиғи продукциясы бар, осыны жасаған, осыны ішіп, осымен құтылдым. Тыныс алу жүйесі дейді көбісі. Оны ішті. Так, мен марттан бастап іштім. Марттан бастап ішкенде примерно осы сүйек, мына бет дейтін кәдімгі сырқырап ауырды біреуін ішкеннен кейін, бір аптадан кейін.